сәлеметсіздер ме? Әңгіме жинағы каналына қош келдіңіздер. Каналымызға жазылып, қолдау білдіре отырыңыздар. Бұл оқиға жақында 2023 жылдың шілдесінде болған оқиға еді. Осы әңгіме арқылы ата-аналар балаларыңызды бір сәт көзен таса қылмаңыздар дегім келеді. Шаңды ауылда өскен қыз едім. Анам қаланың ақ саусақ жұмыртқадай аппақ қызы болған. Әкем ауылдың қарапайым малшының баласы. Қалаға келіп кетіп жүрген әкем анама ғашық болып, алғашқы танысқанда алып қашыпты. Қалмасқа амалы жоқ анам келіндік өмірге көндіккенімен айдалада мал бағуға үйрен салмай, мені туғанша амалсыз шыдаған екен. Негізгі ең ащы шындық. Мен әке деп отырған адам туған әкем емес. Анам кімнен екені белгісіз. 4 айлық жүкті болып келген. Мені 5 айдан соң босанған. Ойлап отырған шығарсыздар. Өгей әкеден қорлық көреді деп. Иә, бірақ олай емес. Мал екеш малда өз төлін тастамайды. Алайда мені туған анам мені туа сала роддомға тастап қашып кеткен көкек ана. Мені жетімдер үйіне өткізуге өтініште жазған екен. Шырылдап өмірге келген маған омырау сүтінде қимаған сорлы ана. Қалай ғана жүрегі шыдады екен. Тастанды мені мейірбикелер әр анаға жалынып, әйтеуір 3 күнімде омырау сүтін емген тастанды мені өгей әкем келіп алыпты. Өгей болса да еш уақытта өгейлігін көрсеткен емес. Мені туған қызы деп қабылдап, мен үшін өз әке-шешесіне қарсы шыққан ең батыл әке дер едім. Кейде ойлаймын, неге мейірімді, жаны таза адамдар өмірде көптеген әділетсіздікке ұшырайды. Ата-әжем өте қатал жандар. Қолында 3 келіні бар. Барлығын уысында ұстайды. Мені байғұс әкем ешкімге бермей өзі мәпелеп өсірді. Шырылдап жыласам, түн ұйқысын 4 бөліп, келіндеріне мені еміздіріп алады екен. Менен бұрында 6 айға үлкен інісінің қызы бар. Соның әйелі әкеме келін болады. Келін шырақ, айналайын, жақсылығың Алладан қайтсын. Акон айымды тойдырып берші, деп жанарын төмен салып, ұялып келіп тұрады екен. Жеңгемнің адамгершілігі мол. Менің екінші анам десем де болады. 1 жасқа дейін өз қызымен қосып емізген сүт анам. Атам-әжем еш уақытта мені өз немересіндей мүлдем қабылдамады. Өте суық қарайтын. Басқа балаларға құшақтарын жайып, маған, сен жетімек, ұлымның бар өмірін құрттың. Ұлым сенің кесіріңнен ұрпақсыз өтетін болды ау, деп әжем қарғайтыны есімде. Сол сөзді естіген сайын, бала болсам да өңешіме ащы өксік тіреліп, жылауға дейін барамын. Жыласам, әжем шымшып, денемді көгертіп тастайды. Мені бұл үйде тек әкем ғана қорғайды. Жақсы көретін нағыз әкелердің әкесі. Көп аса әжемнен ғана таяқ жеймін. Әкем кешке дейін мал бағады. Тек кешке дейін ғана. Әжемнің мені не үшін жек көретінін айтайын. Анамда қатты сүйген болу керек. Әлде мен үшін бекен. Әйтеуір әкем ешкіммен бас қоспады. Әжем болса, күнде миын жейтін. Әй сорлау, бір қатын үшін өмір бойы сұрбойдақ болып өтесің ба? Мына жетімнің көзін құрт деп саған қашанғы қақсаймын. Шертіп тұрып таңдап, бір қызбен бас қос, ұрпақ қалдыр артыңа. Ана қатының әлде қашан байға тиіп алды. Сен жүрсің, оның жетімегін адам қыламын деп. Сорлау,
ертең өзің сорлап қаласың ғой. Бұл да ертең байға тиіп, сопа басың сопайып, жалғыз қаласың, деп әжем күйінеді. Иә, әжемдікі дұрыс. Баласының бақытын ойлап тұр ғой. Бірақ әкеме ол нәрсе керек емес сияқты. Өте сабырлы жүзбен. Апа, менің Жан дегенде жалғыз қызым бар. Осы қызымды ешкімнен кем қылмай өсірсем, сол да жетеді маған. Айта бермеңізші. Қызымды жетім деп. Оның әкесі мен. Мен тірі тұрсам, қызымды жылатпаймын деп, мені құшағына алатын. Жалғыз басты әкемнің мені қалай баққанын, әке мейіріміне бөлегенін айта берсем, шексіз. Әкемнің алдында бас иемін. Мені барынша жылаттырмауға тырысады. Алғаш мектеп табалдырығын аттағанда да өзі қолымнан жетектеп, ұстазыма, қызым сабақ оқи алмаса ұрмаңыздаршы. Өзі қаласа оқысын, қаламаса қинамаңдаршы, деген әкеме бәрі күлген екен. Әкем жоқта денемді көгертіп қояды. Соны әкеме айтсам, әжем жарықтық жоққа шығарып, немене, маған сенбей отырсың ба? Балалармен ойнап, бір-бірін шымшығанда, енді баланың ортасына түсуін қалып еді. Келіндерден ұялсаң етті. Әжем осылай сытылып кетеді. Мейлі, әжемнің шымшып ұрғанына үйрендім-ау. Анасыз өмірге үйрену қиын болды. Қиналатыным мектеп кезінде іс-шара болса, менің көзім мөлтілдеп, менің де анам болса екен деп, қатты армандап тілейтінмін. Әкем байғұс қалмауға тырысады, бірақ кейде мал жоғалып, 2-3 күн үйге келмейді. Сондай сәтте келе алмайды. Жеңгелерімді әжем жібермейді. Арасында сүт анам болған жеңгем әжеммен сылтау айтып келеді. Ата-әжемнің үйінде 4 түлік өте көп болды. Әжем, бастық, келіндерін бір сәт демалдырмайды. Бір келін айдалада, яғни жайлауда мал бағады. 2 келін үйде сүт сатып, көптеген құрт жасайды. Май шайқап, сары май сатады. Сондай тіршіліктен қолдары босамайды. Менен басқа балалардың іс-шарасына әжем өзі барады.